Айтады: «Біздің мамам рахат, сұрасаң, бере береді», – дейді да. А екіншісі айтады: «Сенің мамаң бермесе, значит, саған қазір қажеті жоқ екенін біледі да. Ол саған жаны ашымағаннан, сені өлсін дегеннен емес, саған бұл нәрсенің зиян екенін біледі да». Е, 5 жасар балаң машинаның кілтін сұраса, бересің ба? Бермейсің, өйткені сен білесің оған әлі қажет емес екенін қазір. Дәл солай біз кезде, кейбір кезде Алладан сұраймыз ғой: «Ей, Алла, берші», – деп ше. Бермей ма Алла? Оның бізге қазір қажет емес екенін біледі. Өйткені саған Алла оны қазір сұрағаныңды берсе бар ғой, сен талқандайсың бір нәрсені, джип мініп аласың да, жең, любойыңды жең деп ше, кетіп қаласың, өз өзіңнен кетіп қаласың сен. Алла біледі сенің өз өзің ұстай алмай қалатыныңды да, бермейді саған оны, қажет кезінде береді. Сол үшін міне, дос деген нәрсе, аға, осы достан шықты ғой. Досыңыз сізді де азғырып жатқан шығар. Бізде обычно ауылда намаз оқығанның бәрін ваххабист дейді ғой. Арақты харам десең болды, сол күн ваххабист болып кетесің ғой. Бүйтеді, бүйтеді: «Анау баяғыда жақсы еді», – дейді да. «Намаз оқығалы бері құдай ұрды», – дейді ғой. Арақ ішсең, бір жерлерде отырып ше, дін жайлы айта бастасаң, айтады ғой: «Е, бір адам ұқсап отырайықшы», – дейді да. Сонда адам ұқсап отыру деген не өзі сонда? «Рахаттанып отырайықшы», – дейді да. Дін жайлы айтсаң, сонда адам емес сияқты отырасың да. Сол дос масқара влиять етеді адам өміріне. Достарымыз дұрыс таңдайды. Е, қара, дос болу үшін ше, жас керек па? Жас керек емес. Байқайсыздар ма? Мынандай нәрсені айтайын сізге түсіндіру үшін. Ашуланған кезде адам не үшін айқайлайды бір біріне, білесіздер ма? Олар қасында тұрады ғой, иә. Ашуланған адамның не дейді? Ашуланған кезде жүрек алыстайды. Мына екеуі бір біріне қасында тұрады ғой, «а» деп айқайлап жатқанша, олардың жүректері алыстап кеткен бір бірінен. Жүрек алыстайды. Енді бірін біріне естірту үшін «ей» деп, мынандай жерде «ау» деп айқайлайды. Анау да «не шешең» деп, мынаудай. Неге? Олардың жүректері алыста. Ал егер адамдар ше, бір бірін жақсы көрсе дейді да, жақсы көрсе, расстояние не имеет значения дейді. Анандай жақта біреу отырады да, мынандай жерде біреу отырады дейді, ана дейді. Олар мынамен түсінеді бір бірін. Неге? Олардың жүректері байланған да, оларға сөз керек емес. Олар бірін бірінше әшейін жестпен түсінеді. Осылай жүрек байланған кезде ше, жас керек емес. Мына жерде отырып қой, міне, 10 жасар, 15 жасар жігіттер отыр да, 50 жастағы кісілер отыр да. «Ей, сен баршы, мен сенімен отыруға западло көріп жатырмын», – деп ешкім айтпайды. Неге? Бәрінің ниеті бір да, Алла деген ниет болды, басқа ниет жоқ та. Мен 89-жылы осы медресе оқып бастадым. 89-жылы 10 жасымда бастағам оразаны, сол 89-жылы бастағам. Сол кезде бізді құран оқу, құран сабағына берді да. Үш бала құранды жақсы оқиды деп, үш баланы таңдады да біздің ауылдан. Ауызашарларды, ана «Субхана мульки уәл малакут» дейтін бар ғой, соны айтқызу үшін бізді алып жүретін. Таспих айту үшін. Таспих айту үшін. Сонда мектепте 90-шы, 89-жылдары бізді ағайын, ағайлар тұрғызып қойып, «қазан жалайтын иттер» дейтін, бізді ауыр сөздер айтатын. «Ашсыңдар ма, бұл шалдар баратын жер, неғып жүрсіңдер?» Ол кездерде ше, масқара. Дін деген, дін ұстану бар ғой, шынымен шоқ ұстану сияқты болған нәрсе болған. Сол болған масқара. Бізді анау издеваться ететін сөздер бар ғой, сондай ауыр сөздер айтатын. Қазір ше? Қазір жұрттар 2 жасар баласын да апара береді ғой. Қазір ешкімнің ешкіммен жұмысы жоқ та. Қазір көшеге шық та, намаз оқышы, алкаштардың өзі айтады: «Е, алдынан өтпе, кесуге болмайды», – деп ше. Бәрі біледі қазір намаздың дұрыс екенін. Ол өзі оқымаса да, ол дінді біледі қазір ше, құрмет қылады. Күлу деген жоқ. Баяғыда интеллигентный деген адамдардың өзі айтатын: «Бұл молдалардың істейтін тірлігі», – деп ше. Қазіргі біз осындай өмір сүріп жатқанымызға біздің кейбір жігіттер үлкен кісілерді, союз көрген кісілерді ренжіп жүр ғой: «Ол өйтпейді, ол бүйтпейді». Мен сіздерге себебін айтайын олардың мешітке келмей жатқанына: мына жастар кінәлі. Неге? Бір қария бір күні келеді да, мынандай үлкен кісі келеді мешітке ше, бір адам болайыншы деп ше. Сөйтеді да, оған мына жастар «бата бер» дейді ғой. Ал ана байғұс не дейміз деген батаға үйреніп қалған. «Бата бер» десе, не дейді? «Мен бере алмаймын, өздерің бере бер» деген кезде, «астағфиралла, көке, сонда» деп, ананы ше, «бата бере алмайсың». Ана байғұс қайтып келмейді ғой, өйткені шынымен күледі. Шындық қой ол. Күледі да мыналар ше, күледі да. Өйткені 90 миллион Иә, адам ғой. Сөйтеді да, анау айтады: «Барайын десем, ұяламын», – дейді. Өзіңнің балаңмен жасты балдар ана зырылдап құран оқып жатыр да, бір кезде біреу құран оқып жібер дейді ғой, ол алқам бақылап жібереді ғой. Мыналар айтады: «Астапыралла, тәжвид, бір бәле, қырағат», – деп қуады анаған. Ол ондай өмірінде естімеген да. Сөйтеді, айтады: «Құрысыншы, келмей ақ қойшы, жұмаға, суббота күні барып жүрмейші», – дейді да. Одан кейін, өйткені жұма күні барса, күледі да ана адамдар ше. Біз масқара, кінәліміз осындай. Ал енді қарашы, бір жігіт келді, мынандай үлкен кісі келді мешітке да, бір өзгерейінші деп. Жас жігіттер отыр да, сен бүйтсең да, барып: «Көке, Алла разы болсын сізге», – деп ше. Е, жігіттерге қымыз әкеңдер, қымыз, хуторян керек емес, қымызбен жууға болады ғой, қымыз әкеңдер деп ше. Қымыз әкеліп: «Көке, сізге ырзамыз», – десең бар ғой, е, анау күніге келетін болады ғой, қымыз бар ма деп. Осылай тарту керек қой. Ал енді керек, қараңыз, ол кісілер неге намазға келе алмай жатыр десе, пайғамбар саллаллаху алейхи айтады: «Жігіттер, қуаныңдар сендер осындай заманда өмір сүріп жатқандарыңа». Пайғамбар саллаллаху айтады: «Адам баласы өмірінен сұралады», – дейді. Сосын артынан айтады: «Жастық шақтан бөлек сұралады», – дейді. Өміріңізден деген нәрсе бар ғой, иә, ол еш нәрсе емес. Осыны өміріңіздің бәріне жауап болғаннан кейін қайтадан айналдырады да, перемотка істеп, жастық шақтан бөлек сұралады дейді. Неге? Өйткені адам баласы 33-35 жасқа дейін не істейді? Ақыл жинайды, ақыл тоқтатады деген нәрсе бар ғой, иә. 35-36 жастарда адам кемелденеді деген нәрсе, піседі миы. Соған үшін ол информация жинайды ана жақтан, мына жақтан ше. Сол кезде адам андай болады, дайын болады. Жас кезінде намазға түскендерге сүйінші болсын дейді. Не үшін? Өйткені нәпсің ұрып тұр. Төбелесің ма, төбелесе саласың. Қыз ба, оны да ырза қыла саласың, ешкім көңілін қалдырмайсың. Наташа ма, оны да күтіп жібересің. Любой нәрсеге дайынсың да. Адам, байқайсыздар ма, 33-35-тен кейін жүрсей десең, енді ойлана бастайды: жеңіліп қалмаймын ба, болмай қалмаймын ба, ұтылып қалмаймын ба? 35-тен кейін ойлана бастайды. Неге? Адам баласының кемелденетін уақыты 33-35 жасқа шейін. Бұны не үшін айтып жатырмын? Енді айтады ғалымдар: адам баласы осы 33-35 жасқа шейін нені қорытты, ол сонымен өмір сүреді. Сіз, мысалы, мына кісі 50-де да, мен мына 60, мысал үшін, 50-60-та мен мына кісіге 50-де мына кісі. Шариғатта бір нәрсе айтамын ғой, иә, бұл өзінің баяғы жиған анау нәтиже бар ғой, өзінің жиған, сонымен сразу. Мысалы, 30-дағы жігіттерге бір нәрсе айтсаң, болды деп кете береді ғой, иә. Ал мына кісілерге бір нәрсе айтсаң, баяғы жинаған нәрсесімен салыстырады. Так, тоқта, баяғыда бүйтетін еді, сонымен тура келе ма, келмей ма? Салыстырады. Неге? Олар ақыл тоқтатқанша жинаған нәтижесі. А мына кісілердің ше өмірі: е, сен Дарвин, сен маймылсың, құдай жоқ, а сен маймылсың. Кейбіреулер шынымен маймыл екенбіз деп ойлап қуып кетті ғой. А сондай заманда өмір сүрді да, сөйтіп тұрып дінін бірақ ұстап қалып, мен маймылмын демей, мұсылманмын деген сөз ұстап қалған адамдарға сен рахмет айтсай. Қазіргі мына 30-дағы жігіттер мешітке барып жүрсің ба, бәрің әкең союз көрген да. Мен сондай кісіні көргенмін, бүйтеді: «Бір күні қарасам, – дейді, – әкеңнің аузын, балам жұмаға барыпты», – деп қояды. «Быт жытын шығардым, – дейді, – бәресің, мен бармаған нәрсеге сен барып, мен өлейін, сосын барасың деп айттым», – деп ше. Неге? Союздіңкін ол шынымен деп ойлап қалған да ол. А мына жігіттер, байқайсыздар ма, кейбір кісілер айтады: «Біз енді союз көрдік қой, біз бармасақ та баламыз барсын деп жіберіп жатыр ма?» Сен ол кісіге рахмет айтсай. А баласын жібермей қойса, не істейсің сен? Тартып ала алмайсың ғой. Рахмет сол кісілерге. Талай кісілер «баламды оқытайыншы, мен адам болмасам», – деп қояды өзінше, «мен болмасам, осы болсын» деп жүрген кісілерге Алла разы болсын. Ол кісілер келеді, өйткені ана баласы бар ғой, иә, ертең намазға түседі ғой, иә. Ол айтады: «Е, Алла, әкемді тура жолға салшы», – деп дұға қылады ғой, иә. Мынау дұға қабыл болады, иншалла, келеді. Сол үшін 50-60-тағы кісілер бір мешітке анда санда бір қой іздеп кіріп қалса да ше, шақырып ал, «бөтен қой бар ма?» деп кіріп қалады ғой, иә. Не қылсам, сосын ғой, несін жасырамын оны? «Бері кел», – дейді, «бері кел» де. Сөйтті да, бүйтіп айт: «Исламда мынандай нәрсе бар екен. Әкеңмен жасты адамдарды ше, әкеңдей құрметтемесең, сен әкеңе жақсылық жасаған болып саналмайды екен», – десең ше, анау «О, нормально екен ғой», – дейді ғой, «болады екен ғой мынамен араласуға», – дейді да. Жоқ, біз айтамыз бүйтіп: «Намаз оқисыз ба? Фатиха білесіз бе?» «Жоқ». «Мә, сіз өлсеңіз, тозаққа түсіп кетесіз», – деген кезде ана байғұс ше күйгеннен ішіп кетеді ғой. За күйік деген бәле бар ғой бізде. Сол үшін, жігіттер, мақтанып қалмайық, намазыңды міндет қылма, қызмет қылайық ауылымызға, қызмет. Мына сөзді қараңыз, масқара ауыр сөз. «Қой, – дейді да, – қой қасқырдан қорқып, жеп қоймасын деп қашып жүреді», – дейді да. Сөйтеді да, қойшы жейді дейді оны. А қой қасқырдан қошып, қорқып қашып қораға кіреді дейді да, сөйтеді да, оны қойшы жейді дейді. Не түсіндіңіз? А ол кімнен қорқып жүреді? Қасқырдан. Қасқырдан қорқып жүреді. Оны өзінің егес жейді да, оны сеніп жүрген. Сол үшін, жігіттер, мына ауылда ше, бөтен жақтан қорқып жүрген кезде ауылдың балдары қан ішіп тастамайық. Ауылдың өзіміз түбіне жетпейік. Ауылдың ана қойшы ұқсап ше, ауылға қызмет істеу керек. Масқара қызмет. Өзің ойлашы, қазір 30-дағы, 40-тағы жігіттер, өлсең, артыңда не қалдырдың? Қажымұқанның аты қалды ма? Абай атамның аты қалды ма? Бауыржан Момышұлының аты қалды ма? Олар Күзірайттан аты шықты ма? Неден Күзірайт олардың аты шықты? Қара қатыннан аты шықты ма олардың? Олар дінге қызмет қылды, елге қызмет қылды. Е, сен өлсең, артыңда не қалды, айтшы? Базар жоқ, төбелесетін еді деп айтатын шығар мейлі. Басқа не қалды? Сол үшін дінге қызмет етейік, иншалла. Дінге қызмет етсеңіз бар ғой, атың қалмай ақ қойсын, бірақ мына ауылда кейін 10 ғасырдан кейін мұсылмандар келеді ғой, солар айтады: «Осы мешіттің баяғы жамағатына» десе ше, сізге кете береді сол. Ешкім келіп ана осы будканың баяғы алкаштарына деп ешкім дұға қылмайды. Ана будкадағы будканың жамағаттарына ше, ешкім. Олар әшейін сол жерден ішкенше ғана керек бір біріне, кейін бір бірінің жағын айырып жібереді. Сөйтіп беті қызармай, ертесіне беті бүлк етпей қайтадан жинала береді да. Өйткені бас жазу керек та оларға. Сұрақ қойсаңдаршы енді, бәрін. Қойсаңыз.